эфир мы продолжим брифингом службы центральных коммуникации. маржан вам слово спасибо коллеги құрметті әріптестер орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңынан жұмысымызды бастаймыз ең басында айтып кететінім кітапханалар білімділіктің киелі ордасы ал кітап пен кітапхананың тіршілігіне жан беретін кітапханашы бүгін 24 қазан осы кітапханашы күні мерекелеріңізбен құттықтаймын бүгін сіздердің ә, қызметтеріңіз жайлы сөз қозғайтын боламыз аламыздың құрметті қонақтарымен таныстырып өтейін қазақстан республикасының мәдениет және ақпарат министрлігі архив құжаттама және кітап ісі комитетінің төрағасы бораш қуат қаһарманұлы қазақстан республикасының ұлттық академиялық кітапханасының директоры нұрғалиева ғазиза құдайбергенқызы Ә, және қазақстан республикасының ұлттық академиялық кітапханасы кітап сақтау қызметінің ғылым сирек кітаптар және манускриптер секторының жетекшісі дариға асқарқызы дәуренбекова құрметті спикерлер қош келдіңіздер қуат қаһарманұлы сөз түін өзіңізде мархабат рахмет қайырлы күн бүгінгі брифингке қатысушылар ә, баршаңызды ә, ә, әуелі еліміздің ең ұлық мерекелерінің бірі ұлттық мейрамымыз республика күнімен құттықтаймыз міне осы елеулі мерекенің қарсаңында бүгін еліміздің барша кітапханашылары өздерінің кәсіби мерекелерін атап өтуде яғни 24 төртінші қазан кітапханашы күні өздері жаңа атап өткендей осы мәртебелі мамандық иелерін әріптестерімізді осы төл мерекемен құттықтап еңбектеріне жеміз, отбасыларына бақыт тілейміз сонымен жалпы алғанда кітапханалар еліміздің рухани әлеуетін артыратын, оқырман мен кітап арасындағы алтын көпір қызметін атқаратын мәдениеттің елеулі салаларының бірі екені өздеріңізге мәлім қазіргі таңда елімізде 11 бір мыңға жуық кітапхана бар ондағы кітаптар мен құжаттардың жалпы қоры 328 жүз миллионнан асады соның ішінде жалпы қолжетімді кітапханалар саны үш мың сегіз жүз тоқсан бір кітапхананы атап өткім келеді олардың жетпіс тоғыз ауылдық жерлерде орналасқан соның ішінде үш кітапхана республикалық және республикалық мәртебесі бар кітапханалар олар қазақстан республикасының ұлттық кітапханасы алматыдағы қазақстан республикасының ұлттық академиялық кітапханасы осы астанада және зағип және нашар көретін азаматтар республикалық кітапхана алматыда орналасқан жалпы қолжетімді кітапханалардың кітап қоры жетпіс үш миллионнан астам бұл еліміз үшін баға жетпес рухани байлық осы рухани игілікті пайдаланушылар көлемі яғни оқырмандар саны жыл өткен сайын өсіп келе жатқаны көңіл қуантады соңғы кезеңде кітапхана қызметін пайдаланушылар яғни оқырмандар саны тоғыз жүз миллионнан асып отыр республикалық оқитын ұлт жобасы аясында пайдаланушылар саны жыл сайын үш төрт пайызға артып келеді ел кітапханаларын беделін арттырып кәсіби аренада кітапханашы мамандығының имиджін қалыптастыру мақсатында мемлекет басшысының ұйғарымымен былтырдан бері 24 төртінші қазан кітапханашылар күні деп бекітілген болатын биыл мәдениет және ақпарат министрі айда ғалымқызы балаеваның тікелей бастамасымен аталмыш мереке руханият Шамшырағаты атты салтанатты іс шара ретінде кеңінен аталып өтті іс шараға республикамыздың облыс аудан ауылдарынан екі жүзден астам кітапханасының майталмандары ардагер кітапханашылар сонымен қатар мемлекет және қоғам қайраткерлері зиялы қауым өкілдері қатысты іс шара аясында өңірлік кітапханалар үздік заманауи кітапханалық жобалармен таныстырды жобалар көрмесі кітапханалар арасында тәжірибе алмасу тұрғысынан өте тиімді болды деп санаймыз айтулы іс шарада кітапхана саласының дамуына айрықша үлес қосқан ұзақ жылдар жемісті еңбек еткен 179 кітапхана қызметкері мәдениет және ақпарат министрінің мәдениет саласының өздігі және еңбек ардагер төсбелгілерімен құрмет грамотасымен алғыс хаттармен марапатталды өздеріңізге белгілі мемлекет басшысы биыл түркістан қаласында өткен ұлттық құрылтайда жас ұрпақтың кітапқа құштарлығын оятуымыз керек деп баршамыздың алдымызға нақты міндет қойды ел президенті сондай ақ бұған дейінгі сөздерінде бүгінгі заманда кітапсыз сондай ақ кітапханасыз даму мүмкін емес екенін соған сәйкес электронды форматтың қарқынды дамып жатқанына қарамастан дәстүрлі кітапхананың ағартушылық рөлі ешқашан мәнін жоғалтпайтынын айтқан еді осыған орай кітапхана саласын дамытуға қатысты бірқатар мәселелер бар бұл мәселелерді шешу жолында біз жүйелі жұмыстар жүргізіп келеміз біріншіден кітапханашыларды әлеуметтік қолдау мәселесі қазақстанда кітапхана мамандығының әлеуметтік мәртебесі және оның қазіргі қоғамның дамуына қосқан үлесін лайықты тану мен бағалау әрдайым назарда кітапхана секторына тән жалақы көлемінің аздығы білікті кадрлар ұстап қалуға кедергі келтіріп ә, бұл айналып келгенде халық байлан кітапхана сапасында да әсерп жатқанын жасырмаймыз республика бойынша 2023 мың жиырма үшінші жылға орташа алғанда өңірлік көпшілік кітапхана ісі мамандарының төменгі жалақысы жүз теңге кітапхана басшыларының жоғары жалақысы екі жүз он төрт мың бес жүз теңгені құрап отыр кітапханашыларды әлеуметтік қолдау бойынша айтар болсақ екі жылдан бастап ел президенті өз жолдауында сәйкес кітапханасы қызметкерлерінің жалақысын жыл сайын жиырма бес пайызға өсіру кезең кезеңмен жүзеге асырылуда яғни екі мың жиырма бесінші жылға дейін кітапханашылардың еңбек ақысы жүз пайызға көтерілетін болады сондай ақ бүгінгі таңда еңбек және халықты қо әлеуметтік қорғау министрлігі әлемдік банкпен бірлесіп әлеуметтік сала қызметкерлерінің жалақысына зерттеу талдау жұмыстарын жүргізуде зерттеу нәтижесінде азаматтық қызметкерлердің еңбекақысын теңестіру шаралары сарыпталу үстінде бұл жоба нақтыланған жағдайда кітапханашылардың жалақысы да өсіреді деген жоспарда бар сонымен бірге кітапханашы мамандардың білімі мен біліктілігіне де аса назар аударылып келеді екі мың жиырма үш екі мың жиырма төртінші оқу жылына кітапхана ісі ақпараттарды өңдеу және мұрағатісы білім беру бағдарламаларының топтарына жүз білім беру гранты бөлінді осы орайда өткен жылы кітапхана ісі бойынша білім беру грантының саны небәрі жиырма ғана болатын атап өткіміз келеді яғни биыл ол бес есеге артты бүгінде республика бойынша кітапхана саласындағы мамандарды тоғыз жоғары оқу орны 16 мәдениет колледжі дайындап отыр алдын ала болжам нәтижесіне сәйкес екі мың отызыншы жылға қарай кітапхана қызметкерлері бойынша қажеттілік жеті мыңға жуық адамды құрайтын болып отыр <coughs> аталған көрсеткіш жиырма екі жиырма үшінші оқу жылымен салыстырғанда жетпіс бес пайызға жоғары екіншіден кітапханалардағы кітап қорын оқырман сұранысына сай жаңарту мәселесі де өзекті кітапханалардағы кітап қорын оқырман сұранысына сай жаңарту мәселесіне қатысты министрлік жыл сайын қоғамдық маңыз бар әдебиеттерді басып шығарып еліміздің кітапханаларына таратуда кейінгі бес жылда кітапханалар қоры осының арқасында мемлекет тапсырыспен шыққан төрт жарым миллионнан астам кітаппен толықты сондай ақ мемлекет тапсырыспен жарық көретін кітаптар оқырман сұранысына сай болу үшін алдағы уақытта кітапханалар оқырмандарға арнайы әлеуметтік сауалнама жүргізуді қолға алып отыр соның нәтижесінде баспаларға ұсынымдар жолданатын болады кітапхана қорын байыту оқырман талғамынан шығу мақсатында шетелде бесселлер атанған белгілі кітаптарды қазақ тіліне аударып әлем әдебиетіне жол ашу жұмыстары қолға алынып отыр үшіншіден электрондық кітапхана арқылы кітаптарға қолжетімділікті арттыру ұлттық электрондық кітапхананы іске асыру барысында электрондық сақтау порталдың технологиялық платформасы және электрондық мемлекеттік кітапхана қоры болып табылатын қазақстандық ұлттық электрондық кітапхана автоматтандырылған ақпараттық кітапхана жүйесі жұмыс істеп тұр бүгінгі таңда электрондық ресурстың жалпы көлемі жетпіс мыңнан астам құжаттардың цифрлық көшірмесін құрайды жыл сайын порталға әлемнің жүз елінің пайдаланушылары кіреді көшбасшы елдер қатарында қазақстан ресей ақш өзбекстан қытай қырғызстан түркия елдері бар екі жиырма екінші жылы көрсеткіштер бойынша порталға екі жүз алпыс пайдаланушы кіріп бес жүз рет қаралып жеті жүз құжат жүктелді бүгінгі таңда ұлттық электрон кітапхана авторлық құқық сақталған құжаттардың толық мәтіндерін қамтып отыр қазақстандық ұлттық электрон кітапханасын дамыту жұмысы одан әрі қарқынды жүргізіле беретін болады қазақстан республикасы мәдениет туралы заңыда қарастырылған қазақстан кітапханаларының бірыңғай жиынтық каталогын құру бірыңғай электрондық оқырман билетін енгізу және биллингтік жүйесі жүзеге асырылуда аталған мәселелерді шешу кітапхана саласы үшін ғана емес жалпы қазақстан қоғамының рухани дамуы үшін аса маңызды екенін атап көрсеткіміз келеді қорыта айтқанда елімізде ғаламдық ақпараттық кеңістік интеграцияланған әрі цифрлық ортада табысты жұмыс жүргізе отырып қазақстандық кітапханалардың міндеттерін шешуге қабілетті шоғырландырылған кітапханалық қауымдастық болып жұмысты одан әрі жалғастыра береміз сөзімнің соңда бүгінгі осы ел руханиятына елеулі қызмет етіп жатқан кітапханашы қауымды әріптестерімізді тағы да төл мерекемен құттықтаймын рахмет көп көп енді құрметті әріптестер сұрақ жауап бөліміне көшеміз алғашқы сұрақ кітапханалар қоры мемлекеттік тапсырыспен шығатын кітаптармен толғады екен бұл кітаптарды іріктеу механизмі қалай іске асады оқырман сұранысына сай кітаптарды іріктеуде жаңа тәсілдер қарастырылып жатыр ма рахмет сұрағыңызға мемлекеттік тапсырыс арқылы жаңа баяндамада атап өткендей ә, біздің республика бойынша барлық облыстық аудандық кітапханалардың барлығына ә, кітаптар тегін таратылатын болады оны іріктеу барысында біріншіден ә, барлық авторлар баспалар ә, біздің ә, ұлттық кітап палатасына өздерінің өтінімдерін береді өтінімдер қабылданғаннан кейін ол ә, онлайн дауыс беру арқылы барлық ә, келіп түскен өтінімдердің шығармалардың туындылардың барлығы бағаланатын болады онлайн дауыс беруден кейін ол тәуелсіз сараптамалық ә, комиссияның қарауына енгізіледі ол жерде де тәуелсіз сарапшылар қарап ә, қазір оқырманның сұранысына сай қаралатын болады одан кейін ә, сарапшылар оқиды сарапшылар ә, автордың аты жөнін шығарманың кімдік екенін білмейді олар жасырын түрде жаңағы оқып соның қазір оқырман са, ә, сұранысына сай көркемдік деңгей идеялық мазмұндық оның ә, көрсеткіші соның барлығына баға беріп отырып содан кейін ғана ведомство комиссия қарауына ұсынылады яғни төрт сатыдан өтеді сұрыптау ә, сонымен бірге енді қазір біз жаңа жүйе ә, енгізіп жатырық барлық баспалармен қоғамдық талқылаулар жасаймыз оған оқырмандар өздері қатса отырып қандай кітап қажет екенін сол тікелей ә, онлайн байланыста өздері айтып отырады соны баспалар өздеріне белгілеп отырады ә, бұған қоса кітапханаларда біз қазір жүйелі түрде әлеуметтік сауалнама жүргізу жүйесін іске қосып жатырмыз кітапханаларда кітапханашылар келген оқырманнан сіздің қазіргі қандай кітап оқығыңыз ә, қай тақырыпта қай бағытта қай жанрда соның барлығын ә, жазып отырып біз соның сауалнаманың қорытындысы бойынша біз баспаларға тапсырыс беретін боламыз Құхы.